Армысыздар, 24 кезет арнасында мәдениет жаңалықтары. Студияда Алтынай Нүгербек. Алдағы 5 минут ішінде мен және менің әріптестерім сіздерге мәдени өмірдің басты жаңалықтарын жеткіземіз. Ол өз жұмыстарын орындау барысындағы шабытын тарих беттерінен алады. Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында суретші Ербосын Мелдібековтің «Мәңгілік оралу» атты жеке көрмесі өтуде. Шебердің жұмыстарын біздің сүрлім топта көріп қайтты. Орталық Азияның белді суретшілері отандық өнер әлемдегі ең айтулы жобалардың бірін жүзеге асыру үшін арнайы бас қосты. Көп графикалық көрмеге Қазақстан, Өзбекстан және Қырғызстан елдерінің 6 шебері өз жұмыстарын қоймақ. Ең бірінші болып алматылық суретші Ербосын Мелдібековтің жеке көрмесі ашылды. Жобаның ұйымдастырушысы танымал ресей кураторы, заманауи өнер сыншысы Виктор Мизьянов. Но это шесть художников, которые... Бұл алты суретші үлкен көрме өткізуге лайықты, көп графикалық көрмеге лайықты. Олар өткен дәуірдің адамдары, көпті көргендер. Дегенмен күні бүгінге дейін толық көрсетілмеген олардың жұмыстары. Но до сих пор не обобщено. Ербосын Мелдібековтің есімі бүкіл әлемге танымал. Ол көптеген ірі халықаралық көрмелер мен форумдардың қатысушысы. Оның жұмыстарын батыс өнертанушылары жоғары бағалайды. Алайда Қазақстан жұртшылығы суретшінің есімін жіті тани бермейді. Суретші мүсін, инсталляция, перформанс, бейне және сурет жанрларында жұмыс жасайды. Ол тарихи құжаттарды ақтара отырып, тамаша инсталляцияны жасап шығарады. Шебердің туындылары Орталық Азиядағы танымал жұмыстарға айналғанына біраз болды. Астана опера өнер ордасының солистері қалың қауымды сүйікті опералардың әуеніне бөледі. Театрдың мәрмәр залында опера өнерінің әлемдік танымал партиялары шырқалды. Көрермен көңілінен орын алған концертті біздің тілшілер де тамашалап қайтты. Кеш симфониялық оркестр және хордың сүйемелдеуімен өтті. Концерттік бағдарламада Астана опера театрының ең жарқын жұлдыздары өнер көрсетті. Олардың қатарында Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Жанат Бақтай, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткерлері Сүндет Байғожин, Жәмилә Жарқынбаева, сонымен қатар театр солистері Бейімбет Таңырықов, Роза Нүркей және Татьяна Вицинская бар. Цель этого концерта... Концертіміздің басты мақсаты біздің театрымызға әлі келіп үлгермеген көрермендерді біздің репертуарымызбен таныстыру. Бүгінгі концертте батыс еуропалық классиктердің операларынан үзінділер орындалатын болады. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Абзал Мухиддинов, сонымен қатар Арман Оразғалиев пен Руслан Баймурдин бұл кеште дирижер ретінде өнер көрсетті. Концерт барысында батыс Еуропа, орыс және қазақ классиктердің опералары орындалды. Джоакино Россини, Джузеппе Верди, Ахмет Жұбанов және Мұқан Төлебаевтың шығармалары халықтың ерекше ықыласына бөленді. Сондай-ақ астаналық қауым Абай, Біржан Сара, Богема және Қамар сұлу операларының арияларын да тыңдады. Енді бүгінгі концертіміз әйгілі опералардан үзінділер. Бүгінгі орындайтын шығармамыз Еркеғали Рахмадиев ағамыздың Қамар сұлу операсынан Ахмет пен Қамардың дуэті. Менімен бірге орындайтын Роза Нүркей Қамардың партиясын орындайтын. Әлемге танымал әуендер бас, сопрано, баритон және тенор сынды түрлі дауыстармен шырқалды. Бұл концертті Астана операның шығармашылық ұжымы үлкен жауапкершілікпен өткізді. Театрдағы әрбір солистің өзіндік сүйікті операсы бар. Сол себептен де әртістер өз репертуарындағы үздік арияларын орындады. Өміріңізді тек қызықты оқиғалар мен жақсы жандардың ортасында өткізіңіз. Сіздермен болған мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыз. Көріскенше, күн жақсы болсын.